Оңтүстік Қазақстан облысының үш бірдей ауданы тұрғындары қара халықты сенделткен шенділердің шешіміне наразылық білдіріп жатыр. Сөздерінше Сайрам аудандық ішкі істер басқармасына қарасты жүргізуші куәліктерін беру қызметі өз жұмысын тоқтатып тастағалы. Үш ауданның 500 000-нан астам халық енді жүздеген шақырым жерге қатынауға мәжбүр. Биыл қаңтарда пайдалануға берілген Сайрам аудандық мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында шу шықты. Аталмыш ғимаратты жергілікті кәсіпкер орталықтың пайдалану үшін 10 жылға тегін берген. Алайда қарашаның қуанышы ұзаққа созылмады. Арада небәрі 4 ай өткенде ішкі істер министрінің бұйрығымен орталықтың жүргізу куәліктерін беру қызметі өз жұмысын тоқтатқан. Бұл бізге ауыр болды, дейді тұрғындар. Қарабұлақтан Шымкентке барып келудің өзіне 100 км-ден уақыт кетеді. Бір күнде үлгіреді, бір кездерде үлгіре алмай, права алмай қайтады. Біздің ұсынысымыз осы жердің өзінде қалдырса. Ал түлкібастық Сәкен Тілеубеков болса, 3-4 күннен бері жүргізуші куәлігін қайта рәсімдей алмай отырғанын айтады. Көлік жүргізуге куәлігі болмағандықтан такси жалдауға мәжбүр. 200 шақырымдай аралықта арлы-берлі салындалып жүргенін айтады. Орталық Сайрамда қалғанда мұншалықты қиналмас едік, дейді. Бір жер болса, тездетіп, бір күнге, әр күнге мынаяққа-мынаяққа жібермей, тездетіп істеп берсе болады, ал то уже 2-3 ай болды. Не права аламаймыз, не беретін адамды таппаймыз. Облыс орталығындағы тіркеуге емтихан бөлімшесінде де жағдай мәз емес. Мұнда да адам қарасы көп. Орта есеппен 40-қа жуық үміткер жүргізуші куәлігін алатын көрінеді. Қиындықтың барын мұндағылар да жасырмайды. Бұл жерде сараптама жүргізіледі. Сараптама біз жүргізген жоқпыз. Ішкі істер министрі жүргізеді. Әу баста үш аудан Сайрам, Төлеби және Түлкібас аудандарының халқына қызмет етуге негізделген орталық осы өңірде 500 000 халыққа қызмет көрсетеді. Ал министрдің бұйрығына Шымкент пен Сайрамдағы орталықтың арасы 15 шақырым дегені негіз болған. Алайда мамандар 150 шақырым шалғайда жатқан ауылдардың жағдайын неге ескермегені түсініксіз, дейді шағымданушылар. Сондықтан тұрғындар ішкі істер министрінен орталықтың қайта ашылуын сұрап отыр. Лимара Салих, Ерлан Куандықов, Ержан Сидазимов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.